нәрселерді осы шама келгенше балдармен, оқушылармен байланысты өткізгіміз келеді. Кез келген шарамызды. Сол шараны өткізген кезде бізге мына ұстаздарға қиындық тудыратыны осындай елдің алдында жүрген азаматтарды ортаға шақыру, олардың ортаға келіп осындай баламен бала болып сөйлесуі, баламен бала болып тілдесуін кейбір адамдар түсінеді, кейбір адамдар түсіне бермейді. Сондықтан да біз бүкіл осы Мейзі Қайрағайдай ұстаздардың атынан, барша әріптестер, оқушылардың атынан мынау енді Әнуар ағамызға үлкен алғыс білдіреміз. Бір ауыз сөзімізді тастамай келіп, аға, аман жүріңіз, елдің бағына, ел үшін туған азаматтардың бірісіз, елдің бағына аман есен отбасыңызбен жүруге біз жүрекке тілектеспіз. Енді ортамызда барлық осы жерде ұжымдарымыз бар, Бибігүл апайымыз бар еді, ол кісі Алматыда болғаннан кейін ол кісінің бір ауыз сөзі сізге арналып айтылатынын білеміз. Бірақ енді ол кісіні де жоқтатпай ұжымның атынан сізге рахметімізді, алғысымызды айтып жатқан азаматтық парызымызды есептеңіз. Рахмет, аға.